Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямызға осы бәсекелестік тақырыбында әңгіме өрбітіп отырмыз. Біздің қонағымыз келген болатын, өркеніңізді таныстырып өтсек. Таныстыруға рұқсат етіңіздер. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының Ақтөбе облысы бойынша бас сарапшысы Қамбар Мұқашев студиямызда қонақта. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Уағалейкум ассалам. Бүгінгі көңіл күйіңіз қалай? Керемет, күшті. Енді сізге бірінші сұрағым, осы Ақтөбе бойынша жеке меншік медициналық ұйым қанша мысалы тегін көмек көрсетеді? Айтып кетейін, негізі біздер тек қана жеке меншік емес, сондай-ақ мемлекеттік мекемелермен келісімшарт қылып отырамыз. Қордың негізгі мақсаты осы мына медициналық мекемелермен келісімшарт қылып отырып, оларғаннан кейін мына медициналық мекемелер сол халыққа тегін қызмет көрсетуі тиіс. Негізі Ақтөбе облысы бойынша 63 мекемемен осы 2009 жылы біз келісімшарт жасастық. Соның ішінде 24 мекеме жеке меншік клиникалар болып табылады. Енді айта кетейін, оларды мысалы әртүрлі қызмет көрсетеді. Біреулері тек қана алғашқы дәрігерлік көмек көрсетеді мүмкін. Біреулері тек қана күнделікті стационар бойынша, біреулері тек толық стационар. Соның ішінде енді айтып кетейін, алғашқы дәрігерлік көмек бойынша ол жақта клиникалар, мына біздің жеке клиникалар, олар мына мемлекеттік мекемелер сияқты халықты тіркей алады. Олар қандай клиникалар? Мысалға айтсақ, мына Дару клиникасы, Қуаныш, Медикерелек, Медикос центр, Евразия оңалту орталығы, сондай-ақ мына аудандарда Шапағат дейтін жеке клиникалар. Осылар халықты тіркеп, кәдімгі учаскелік дәрігер қалай қарайды, терапевт дәл солай кеңес диагностикалық қызметтер көрсете алады тегін. Иә, Қамбар мырза, келесі сұрақ, жалпы бәсекелестік тақырыбында әңгіме өрбітіп отырмыз, иә. Осы медициналық сақтандыру кезеңінде тек қана жеке орталықтар ғана емес, сондай-ақ дәрігерлер де өзара жарыса ма жалпы? Қандай белгілері бар олар? Медсақтандырудың жақсы бір жері, бұл жерде халықтың, яғни пациенттің, науқастың мүддесі бірінші орында тұрады. Енді, яғни науқасқа жақсы, мейлінше қызмет көрсетсе дәрігер, соншалықты оның ертең жалақысының үстемақы қосылатын болады. Қазірдің өзінде мысалы тек қана мемлекеттік мекемелер ғана емес, сондай-ақ жеке клиникаларда өзара жарысып жатыр. Егер олар жақсы сапалы қызмет көрсетіп жатса, олардың мына бізбен келісімшартқа отырды ғой, олардың келісімшартқа отыратын көлемі де артатын болады. Яғни мемлекеттік тапсырыс көп алатын болады. Мысалы, қазірдің өзінде мына айтып кетейін, белгілі бір мемлекеттік мекемеден алғашқы дәрігерлік көмек дейтін деңгейді алып тастап, оны жеке клиникаға берейін деп жатыр. Яғни манағы мемлекеттік мекеменің үстіне шағым көп түсті, арыз шағымдар, халық шағымданды, оның қызметіне наразы болды да, сондықтан да ол қызметті келеді мына жеке клиникаға беріп отыр. Ертең болашақта дәрігерлер де өзара бір-бірімен жасатын болады. Қазір бізде қалай? Мемлекеттік мекеме болғасын, дәрігерлердің жалақысы бір деңгейде тұрады. Яғни 10 адам қарасын, 20 адам қарасын бір жалақы алатын. Ертең олар медсақтандыру кезінде олардың айлық мөлшері осы қанша адамға қарағанға байланысты өзгеретін болады. Белгілі бір шек қойылады, оны асып кетіп жатса, үстеме қосылатын болады. Енді Қамбар мырза, мен мысалы мемлекеттік мекемеде тіркеуде тұрмын, ал осы жеке меншік емханада мен емделе аламын ба? Иә, дәл солай. Тіпті сіз мына тіркеліп тұрсаңыз да, сіз жолдама арқылы мына өзіңіз емдеп тұрған дәрігеріңіз бар ғой, емделіп отырған, емде жүрген сіз дәрігердің. Соның жолдамасы арқылы сіз жеке клиникаларда тегін емделе аласыздар. Мысалы, күндізгі стационар бойынша стационарда жатып сол жақта емделуге болады. Мысалға келтіріп кетейін, бізде мысалы былтыр көз жарығы дейтін көзқарас жеке клиникалар бар, олар офтальмология бойынша қызмет көрсетеді. Әсіресе мына аудан аймақ аудандардан халық жиі келеді қалаға. Олар мына көз катарактасы дейтін бар ғой, сол дертімен келіп, олар тегін операция жасатуға құқылы. Жалпы енді бүгінгі таңда әр нәрсені бір сынап мінейтін халықпыз ғой. Мысалға мен бардым, тіркелдім, медициналық сақтандыруымды алдым, бір тұрақты бір медициналық орталыққа қаралып жүрмін. Алайда белгілі бір қызмет түрі, сапасы, қызмет сапасы менің көңілімнен шықпаса ше, не істеуге болады, кімге шағымдануға болады? Негізінде мүмкіндігінше сол емхананың ішінде сол мәселені шешкен дұрыс. Өйткені егер сіз мына ол емханадан шығып басқа бір мысалы облыстық денсаулық сақтау басқармасына баратын болсаңыз, сіздің уақытыңыз бостан бос өтіп кетеді. Ол мейлінше сол жақта ішінде бас мамандарына, бас медбикеге немесе бас дәрігерге жолыққаныңыз дұрыс. Сол кезде мәселені сол жерде шешуге болады. Көп жағдайда солай. Бізде көбінесе халық бірден облыстық денсаулық сақтау басқармасына жүгіреді. Мені қараған
жоқ, маған бүйтті, сүйтті деп, е? Негізі мүмкіндігінше мына манағы дәрігердің, өз бас дәрігердің өз сол мәселені шешуге құқылы. Ол сол мәселені ары қарай өріп кетпеуіне өзі мүдделі. Сондықтан да бірінші ана бас дәрігерге жүгінген дұрыс. Екіншіден қоғамдық денсаулықты сақтау комитеті бар. Сол мәселені мына осы арыз шағымдарды қарайтын мәселені сол мемлекеттік орган осы сол қарайды. Сондай-ақ бізде мына медсақтандыру, мына әлеуметтік медсақтандыру қоры арнайы қосымша шығарды, халықтық бақылау дейтін. Ол жерде сіз мына өзіңіздің жеке сәйкестендіру нөміріңізді теріп, белгілі бір мекемені таңдап, яғни сіз қай жерде емделіп жатсыз, соны таңдап, сол мекемеге қатысты жағымды не жағымсыз пікір қалдыруға болады. Дәрігер жақсы қарады ма, соны да айтуға болады, немесе керісінше, егер сізге сапасыз қызмет көрсетсе, онда сол шағымды сол жерге жазып келіп қалдырып кетуге болады. Сондай-ақ, соның ішінде мына белгілі бір медициналық мекемелердің өзінің рейтингі бар. Яғни сіз ұнады ма, 5 жұлдыз, 5 жұлдыз қойып кетуге болады. Ұнамаса, керісінше. Ертең осы қазірдің өзінде уже рейтинг әзірленіп жатыр. Жақсы сапалы қызмет көрсете алатын медициналық мекемелер бірінші орында тұрады да, сапасы да төменде. Сөйтіп сіздер болашақта қайсы жақсы сапалы қызмет көрсететіндігін сол байқай аласыздар. Бәсекелестік деген осы. Енді жеке емханаларда барлығымыз білеміз, бір қабылдау кемінде 3000 теңге тұрады. Ал мен тіркелгеннен кейін қабылдау жаңағы ақылы деп тұрмай ма маған? Жоқ. Егер сіз мысалы жеке клиникаларда, жеке емханаларда бізбен келісімшартқа отырған жеке клиникаларда тіркелетін болсаңыз, мысалы айтсақ, Дару немесе Қуаныш клиникасы тіркеп тұрсаңыз, ол кезде терапевттің қабылдауы кәдімгідей мемлекеттік мекемеде қалай дәл солай тегін болады. Қалай тіркелуге болады? Біріншіден, мына тіркелу науқаны дейтін бар, 15 қыркүйек пен 15 қараша аралығында жүреді. Яғни сіз өзіңіз қалаған, өзіңізге ұнаған клиникаларды таңдай аласыз, яғни өзбен келісімшартқа отырған. Соған барып тіркеліп, уже тіркелгеннен кейін, бірақ сіз сол мемлекеттік медициналық қызмет, медициналық мекеменің қызметін тек келесі жылдан бастап пайдалана аласыз. Яғни 2019-да тіркелдіңіз ба? Осы тіркелу науқаны аясында тек 2020 жылдан бастап, 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап сіз сол жақта қаралы бересіздер тегін. Тағы бір енді жыр болған сауалдардың бірі дейікші. Осы созылмалы ауруға шалдыққан жандардың көбі десе осы мемлекеттік емханаларда емделіп жүргендердің бір проблемасы ол дәрі дәрмек дәрі кезінде берілген жоқ, жеткілікті мөлшерде берілген жоқ деген шағымдар айтады. Бұндай проблемалармен тағы туындамай ма, егер медицина сақтандыруын болса? Негізінде бұл мәселені біз мына министрлік тарапынан осы 2018 жылдың аяғында шешіле бастады. Яғни министрлік созылмалы ауруға шалдыққан науқастарға SMS хабарлама жібере бастады. Сіз дәрі дәрмекті алдыңыз ба, алмасаңыз SMS-ке 0 деген жауап беріңіз, немесе 1439 нөміріне хабарласыңыз деген. Ол кезде бізде қалай болды? Бұрында дәрі-дәрмектер дәрігердің жолдамасымен беріле беретін болады, яғни қаржы аударыла беретін болады. Енді әрі қаржы аудару үшін, дәрі-дәрмекті сатып алу үшін міндетті түрде пациент, науқас растау керек, мен алдым, алған жоқпын деп. Сол кезде ғана қаржы аударылатын болады. Бұл не себептен дейсіз, неліктен дейсіз, өйткені мына қаржыны үнемдеп жұмсау үшін жасалған зат. Кей жағдайда мына айтып отырсыз ғой, көп жағдайда науқастар уақытында алмайды, немесе мүлдем алмауы да мүмкін. Ал бірақ қаржы аударып жатады, біз білмейміз. Сондықтан да осыны анықтау үшін осындай шаралар жасалып жатыр. Болашақта бұлар қосымша тағы да қосылатын болады. Оның үстіне мобильді қосымша жасақталады, ол кезде бағаны реттеу мәселесі де қаралады. Иә, ол мобильді қосымша алдағы уақыттың еншісіндегі нәрсе, иә. Енді бұл бізге берілген 15 минут уақыттың көлемінде біз сізден көптеген ақпаратты алдық. Әлі де бірақ та сұрайтындарымыз көбірек, біздің көрерменіміз де тағатсыздана небір сұрақтар тосып отқан шығар. Алайда алдағы уақытта олар қосымша тағы сұрақтар үшін қайда хабарласса болады сіздерге? Біздің арнайы ақпараттандыру бөліміміз бар. 972-322 телефонына хабарласса, біздің мамандар жауап беруге дайын. Үнемі арнайы. Құрметті көрермендер, 972-322 осы нөмір арқылы толыққанды ақпарат ала аласыздар. Ал қымбар мырза, сізге таңсәріде уақыт бөліп, осынау құнды деректеріңізбен бөліскеніңізге көп-көп рахмет дейміз. Иә, ең бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, денсаулық мықты болса, әрине ең басты байлығымыз ғой. Сондықтан да халқымыз бай болсын, өзіңізге де осынау деннің саулығын, байлығын тілегіміз келеді. Ал көзқарақ көрермен, біз қазір сәл ғана жарнамаға кезек берейік. Жарнамадан соң біз сіздермен қайта жүздесетін боламыз.